Drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Girl, go bonanza. Хей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Джонни KZ арнасы. Достар, бүгін сіздерде көптен күткен выживание түсірейін деп жатырмын, достар. Общем, каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Достар, бұл выживание ешқандай сериал деп ойлап қалмаңыздар. Бұны шығарамын енді көп бөлім, бірақ анандай сериал емес, бұл жай ғана Майнкрафттағы выживание. Короче, мына қойды өлтірейік, достар, кеттік, достар. Егер екінші бөлімін қалайтын болсаңыздар, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. И, достар, біз қойды өлтірдік та, вроде. Енді, достар, мен басқа нәрсе алып алайын қазір. Походу, маған карбуз керек, яғни арбуз. Соны енді бәрібір ғой, достар, көп алып алайық, әйтпесе біз мына жерден бақ кетеміз. Бұл жерде жүруге желание жоқ, өйткені мына жерде қалай есе аласың сен вообще? Сондықтан да, достар, кетеміз. Короче, в общем, достар, біз басқа жақта жүрміз, мына жақтарда, яғни айтқанда. Короче, бұл жақта неге жүргенін білмеймін әйтеуір. Достар, бізге че-то не керек екенін білмей жатырмын өзім де. А, достар, вроде бізге да, бізге не керек қой, достар? Нешедегі, достар, бамбук. Біз, достар, бамбукты табу үшін біраз жол жүрдім мен. Походу, мына 1.12 версияда ойнап жатырмын, достар. 1.12-де бамбук жоқ та вроде, да, вроде бамбук жоқ. А, не, көрдім, көрдім, достар. Достар, короче, міне, бамбуктың жанына келіп, бамбуктарды алып алайық біраз. Олардың төбесіне өседі ғой, достар. Біраз алып алайық, сосын басқа жерлерде выживать еткен кезде, короче, көмегіміз тигізеді. Тағы алып алайық, достар. Короче, ала берейік сөйтіп сөйтіп, барлығы керек болады ғой, достар. Короче, мен деген ашық жер табайын деп, короче, іздеп жатырмын, достар. Ашық жер керек, достар, маған, өйткені мынандай жермен жүруге болмайды. То есть деген, достар, ашық жерді іздейін енді, құрсын, достар. Кеттім мен ашық жер іздеуге. Короче, просто, достар, короче, мен осындай ашық жер таптым. И ана жерде ауыл бар екен, и мына жерде мынандай храм бар екен. Ол храмға келесі бөлімдерде кіреміз, егер де көп лайк жиналып жатса. Достар, қазір біз ауылда тонап кететін боламыз. Короче, ауылға мен жақындадым, и алдында кузница тұр екен. Бұл кузницада не бар екенін кім біледі? Әрине, ешкім білмейді. Және де бұл жерде, ой, бұл броня, екі алма и бір железо екен. Е, жарайды, онда көп нәрсе емес, бірақ алса, жарайды, похуй. Енді, достар, мына жаққа кіріп көрейік. Короче, мына жерде керек, дай, төсегін алып алайық. Төсек керек болады ғой, достар, вроде. Мә, бізде 20% қалды, соткада дайын, нормально жүре берейік та. Вроде мына жақтарда былай былай дегендей ғой, достар. Короче, в общем, достар, міне, мен мына жақтарда жүрмін. Ана жақта тағы бір храм бар, и ана жақта бір храм бар, көрдіңіздер ғой да? Әне, көріп тұрсыздар ғой, иә? И ана жақта тағы бір храм бар, әне, екі храм бар. Келесі видеода екі храмға кіретін боламыз, достар. Қызық болайын деп тұр, әрине. Ол жерде нормальный заттар болса екен енді, достар. Ал ағашты біз келесі бөлімдерде салатын боламыз, достар. Ендеше, достар, вообще, сіздермен болған Джонни KZ арнасы. Не істейміз енді? В общем, короче, достар, сіздермен болған Джонни KZ арнасы. Достар, келесі бөлімді күтіңіздер. Сіздермен болған Джонни. В общем, давай.